Алматы облысы Тау етегіндегі Кепе Бұлағы ауылы Юғыр ауданына жатады. Дәл осында осыдан бір апта бұрын үлкен қайғылы оқиға орын алды. Байланысқа жете алмай, өрт сөндіруге шақыра алмай, ауылда үш тұрғын тірідей жанып кетті. Міне осы оқиғаға келіп отырмыз және осында ауыл адамдары арнайы жиылып отыр. Амансыздар ма? Жалпы осы бір апта болды, иә, бүгін жетілігін берді. Аха. Байланыс қай кезден бастап жоқ? Не болды? Кім бастайды әңгімені? 10 жылдан асып кетті. Осы сет мәселесі қол қалғанымызға ешқандай жауап жоқ. Жыл сайын ауыл әкімінің, аудан әкімінің сход есеп беру жиналыстары болады. Жыл сайын бізге болады, қаралып жатыр, тиісті жерлерге жіберіп жатырмыз деген желі жауап аламыз. Сонымен алдан ал конфет берген балаға ұқсап алданып қала береміз. Енді бізді бір ашындыратын мәселе бұл арада бізден де тұрғын саны аз, отбасы аз, 20-30 үй бар жерлерге 2-3-тен жаңағы Билайн немесе Теледва деген сияқты вышкалар қойылып жатыр. Ал енді бізге жоқ, бізде 100-ге тарта отбасы бар, 540-тан астам адам тұрғын санымыз бар. Біз енді қаралы ауыл болдық енді. Бұл тек қана қазақ елі үшін, тек қана біздің ауыл емес, қазақ елі үшін бұл енді үлкен өкінішті жағдай. Мен өткенде аудандық Қазтелекомға бардым. Сол жерде вайфай мәселесі, мен үйіме вайфай қойып бер, студенттеріміз бар деп едік. Тәте, осы сіз вайфай қоймай ақ қойыңыз, бөдет осы Кепе Бұлақтың тұрғындары әкеп өткізіп жатыр вайфайларын. Істемейді біз сіздерді, бәрі алмайды деді. Босқа ақшасын төлейсіз деді. Кепе Бұлақ тау ішіндегі шағын ауыл, Алматы облысының Юғыр ауданына қарасты Шалғай елді мекен. Тұрғындардың басым бөлігі Алматыны жағалап көшіп кеткен, ауылда қалғаны малды айландырады. 90-ға жуық түтін бар, байланыстың жоқтығы тыныш жатқан ауылдың шырқын бұзды. Күштайырова Алтынай мұғалім. Мектепте қазақ әдебиет пәнінің мұғалімі. Ол кісі сол күні жарысқа оқушы алып аудан орталығына кеткен. Жолдасы үлкен баласын мектептен алады, кіші баласын балабақшадан алады, сосын үйіне келеді. Үйіне келгеннен кейін бұлар енді от жағып не қылмақшы болған болу керек па? Жолдасы келгенше бір шай қойып қоймақшы, көмір жағып жатқан. Сол аралықта қалай болған белгісіз. Бір 10-15 минуттың ішінде түтін будақтап үйден көтерілген. Көршілерін бәрі сәл кешірек көріп қалған. Бәрі жүгірген, терезесін, есік терезесін қиратқан. Ол кезде уже кеш. Ауылдың адамдарының көбі анау тісе тұстайды ау деген жоталарға қарай жүгірген. Біз пожарныйға хабарлаған сағат 5-терде. Сол 5-те хабарлаған пожарныйдың машинасы сағат 10-да келді. Ол кезде болар болып, бояу сыңып, екі бала өртеніп, үшеуі де күйіп кеткен болатын. Бірақ ол күнгі оқиғаның енді Кепе Бұлақтың халқы ол күні ұйықтаған жоқ таңға. Таңға ұйықтаған жоқ. Енді біз таңды біз сол кімнің ашынған ананың азал үнімен атқыздық, атырдық таңды. Неге? Себебі ол оқиға біздің көз алдымызда тұр әлі. Екі баланың жанып кеткен сүйегі, әкесінің жанып кеткен сүйегі, аңыраған ананың азал үні біздің әлі құлағымызда тұр. Біз от тұтанып төбеге шыққанда көрдік. Одан жүгіріп айғайлап барғанша есіктен жалын шығып кетті. Терезені сындырып, мүмкін емес кіруге. Іштегі ыстың бәрі сыртқа итеріп бізді кіргізбеді. 4-5-еміз барды, кіре алмадық. Сонымен балалар шлангіге жүгірді. Ол жерде 15-тік шланг 10 жалға бөліп кеткенше байланысқа шығу үшін жаңа 1 километр жерге барамыз. Қайтып келеміз, бала жоқ, үйдің бәрін іздеп шықтық. Жоқ, ақыры-аяғы 3 бала сол үйдің ішінде баласы менен. Әкесі ол ең соңынан табылды. Біз үйдің иесін тауып, балалар тапқан кезде алды келе бастады. Пожарный келді, балалар көрді ғой. Бірінші пожарный келді, өнегейін скорый келді. Ол кезде бәрі біткен. Өртенген үйдің төбесі опырылып ортаға түскен. Не де болса, өрт ошағы шатыр болуы мүмкін. Алтынай мен жолдасы, марқұм досым, жас отбасы. Балаларының алды мектепте даярлық курсында, кішісі бақшада. Сол күні әкесі екі ұлын да ертерек алып, үйіне кіріп қайта шықпады. Бұрын болушы еді ғой, арнайы мемлекеттік мекемелерде мына жерде медпункт, мектеп. Олар да істемейді. Олардың бәрі істемейді, бір 36 бар, оның өзі анандай радио телефон. Кабельсіз. О да бір алса бір алмайды, керек кезде алмайды, керек емес кезде алады. Осыдан бір 2 жыл бұрын ғана бізде пандемия, індет болды, иә. Тау етегіндегі ауыл сол кезде не істедіңіздер, қалай өткіздіңіздер? Сол кезде балалар ана көшеде оқып жүрді ма? Көшеде оқып жүрді. Мектеп бірақ ауысыммен оқиды? Иә, екі ауысыммен оқиды. Екі ауысыммен оқиды. Мектепте енді сізді қарап отырсаңыздар, біздің ауылда жастар тұрақтамайды. Неге? Себебі ауылда сет жоқ, басты себебі. Осы ауылда қарасаң 20-30 үй иесіз тұр. Иесіз үй тұр. Оның бәрі әртүрлі жағдаймен. Жаңағы жастар кетіп қалған, қарттар аттанып кеткен.
Сон мен есіз тұр. Ен баласан азайып бір жатыр. Бізді осы ауылдың келешек алаңдатады. Жалпы қазір енді жастардың бәрі неде отырады? Әлеуметтік желіде отырады, а? Үш жерде сетті ұстамай, сол ауылдың аяғына түсіп, бүкіл бала жинал сол жерде сетті отырамыз. Алматы облысының Юғыр ауданы, аудан орталығынан бері қаратай, дәл осы ауылға дейін шамамен 100 шақырымда, а? 100 шақырым біз жүрдік, мен жаңа тексеріп көргем, сол кезде байланыс мүлдем үзілген. Міне 100 шақырым жүріп өтті, қазірде мына жерде ешбір антенна байланыс жоқ болып тұр, міне бәрі үзіліп тұр. Дегенмен Wi-Fi да мұнда интернетте қосылып тұр. Ал мұндай жағдайда кез келген уақытта Қазақстанның төтенше жағдай туындағанда, мысалы қазір хабарласып көрейік 101-ге, төтенше жағдай туындағанда алынатын экстренный бізде нелер бар ғой? Бұл жақта да тек қоңыраудың не барғаны, не келгені белгісіз болып тұрған. Жедел жәрдем не өрт сөндіруді шақырамайсыздар ма? Сол жедел жәрдем демекші өткенде біз ауырып қалған жағдайда біз жедел жәрдем шақыра алмаймыз. Өткенде мен жолдасым сол ана қайтыс болғандар жерлейтін күні жүрегі ауырып давлениемен құлады. Біз осы жерден бір дәрігер таппай қалдық. Өлімге кеткен, өзінің ауылда бар фельдшерлер істейді. Олар өлімге кеткен, жан жаққа звондап бір дәрігер таппадық. Ол аяқ астынан түнімен ауырып қалған жағдайда біз ешкіммен хабарласа алмаймыз. Кепебұлақтан аудан орталығы Шонжыға дейін 100 шақырым. Ол жақтан жедел жәрдем не өрт сөндіру көлігі жеткенше қайғылы жағдай орын алуы бек мүмкін. Кепебұлақ ауылындағы ең шеткі көше шеткі үй. Кеше ғана Ақшанқан ақорда болған, мінекей қазір қара күлге айналып жатыр. Дәл осында марқұм сағат 4-те баласын мектептен алып, одан кейін сағат 5-те кіші баласын бақшадан алып үйіне кірген екен. Жалпы марқұмды соңғы көргенсіз? Иә, мен 3:40-та мектептен баласын алды. Менің қызыммен бірге оқиды. Жерден апайбат алып кетті, содан кейін садиктегі баласын алған. Мұның аралықта 1 сағат уақыт. Біз мына ортаңғы жақта тұрамыз. Соны мен есіктің алдына шықтым. Есіктің алдына шығып бір тартылдаған дауыстар шығып жатты. Мен енді ойлап қалдым. Мына желінің жоқтығы ғой енді. Байланыс болса еститін еді, осындай өрт шығып жатыр деп. Содан мен ойладым, мен балалар алғы қылап жүгірдім, атып жүрген шығар деп. 500 метр жер 5 километрдей болды. Жүгіріп келген уақытта уже бергі коридор жанып жатты. Коридор жанып жатқаннан кейін біз үйді айланып терезені шағып адам бар ма екен деген ғана ой келді. Басқа ой ештеңе келмеді. Тез ақ опырылып ортасына түсіп келді. Жалпы қандай үй өзі? Саман кірпіш. Саван. Саван. Иә. Соныменен бүкіл ел оңға дейін жиналды. Мынандай су жоқ ол кезде. Мынандай су болса мүмкін басқаша болар ма еді. Кішкентай шлангымен өшіріп әбден біткен кезде пожарный келді бізге. Пожарный, иә. Пожарныйдың өзі ана төбеге келіп мен жете алмаймын, батып қаламын деп. Бұл үйді былтыр сатып алып жөндеп кірген екен. Оқыс деген осы. Алтынай ауданға барып келгенше күйеуі мен екі ұлы үймен бірге өртеніп кетті. Ол жатқан күйінде ұйықтап жатып өлгенін оны біз анық біле алмадық. Тек қана бүктетіліп жатқан күйінде мәйітін таптық. Содан үйдің иесі досым болғаннан кейін біз екі баланы іздеуге кірдік. Екі баланы да терезенің түбінен таптық. Екі бала да құшақта сыққан күйінде ма, бізге белгісіз енді ол. Бір-біріне жақын. Ол екі баланы да тапқаннан соң кетпенен пожарный машинаның, пожарный өшіретін жігіттердің 5 бала келді. Ол 5 бала қолдарында телефоннан басқа ештеңе жоқ. Телефоннан басқа ештеңе жоқ, өздері келіпті. Келіп суретке түсіріп қазып болған мәйітті тек қана суретке тартып, былай тартып, былай тартып келді. Қайда шылаңғыларың десек, бізде машина жоқ дейді. Кепебұлақ кетпен ауылдық округіне қарасты елді мекен. Екі ауылдың арасы 8 шақырым. Есесіне айырмасы жер мен көктей. Бұл жерде қос немересімен Арыстай ұлынан айырылған қазалы үйге көңіл айтуға соқтық. Ең өкініштісі енді мұсылман болғасын бір арулар. Арулар емес, маңлайынан сипайдамадық қой. Сол ең өкініштісі, сол ең болса маңлайынан иіскеп, маңлайын сипап қалсақ тағы да көңіліміз суитын еді ғой. Әзі қарасаң. Білмейміз әйтеуір. Әрине өкінішті, көз алдыңызда ойнап жүрген, күнде жаңа құшағына атасының кіріп, бірге бақшаға барып, кеде сабаққа барып жүрген, бірақ күнде жоқ болды. Сібәз жоқ. Елдер бала шаға бүткіл, бәрі ауылдың аяғы төбе-төбеде соткын ұстайды, сол әнтен қолайды жүреді. Түн ішінде қараңғыда байқылмаса басып та кетеді, жолдың жағасына отырып алған бәрі чүк-чүйіп.
Murat Aksakal'dın 6 balası var, onun 5-i ul. Dosu Markumul'dun 3-cüsü. Tınış, bir toğa, aulda öz kasıbmen, özü jürgen şan edi. Kelin kaldı ne, japadan jalgız. Özün öyle 2 balası, küyöğünden ajırdı 2 balası. Ne istedi bilmeyim olur. Oğulda öldü, özümüz korkup jürümüz, köktümüzü jındırıp gidiyoruz. Sırtka çıza birge çıkamız. Bunlar bitkinci, men bitkinci. Kora kırıp bir deme böyle balaydı. Ne de bu balaydı? Biz ardından ağlayıp jürümüz. Sol jaksı mı? Birimizin ardımızdan birimiz ağlı dedi. Mınanday zamanda. Bir balası kalsa, aytan balam balası deyip özüret ne edip koy. Ben öyle barışa kazakın kabırağısı kayısıdı. Bu tek menin emes, bükül bizden Daudamayız bağlamasının kürümelerinin barışa kazakistanlıktardın sizge deyip jubatu deyip kabırağınız. Rahmet. Kazalı üydün kakbası 40'na deyin osılay aşık bolat. Atanan jubatuğa söz tappadık. Olar da aytuğa söz tappadı. Ökünşik oray osunday 3 adamın ölümü belkim dəl osu Kepevlağ aulına арнайы байланысты қоятын шығар. Дәл қазір біз осындағы өрт сөндіру бөліміне аттандық. Сенсеңіз, Кепебұлақтан 8 шақырым жерде өрт сөндіру бөлімшесі бар. Неге олар жете алмаған, қазір білеміз. Бұл ауылдар ауданнан шалғай орналасқандықтан мұнда жол картасына сай ерікті өрт сөндірушілер бекеті құрылған. Жұмысын жергілікті әкімдік қадағалайды. Сыртында арнайы өрт сөндіру көлігі жоқ деп келе жатсам, міне өрт сөндіру тақтайшасы бәріңізге белгілі, мұнда бүкіл қауіпсіздік дүниелері ілініп тұруы керек, мұнда құм болу керек. Бос жәшік. Кетпен ауылдық округіне қарасты өрт сөндіру бекетінде 5 адам штаттық қызметте. Қашықтығы 500 метрге жететін су шлангысы бар. Алайда қайғылы оқиға орын алған күні бұл жерден Кепебұлаққа еш көмек жетпеген. Оқиға орнына бірінші өрт сөндіру автокөлігі 19 сағат 55 минутта келген, яғни 102 шақырым шығады өрт сөндіру бөлімінен Кепебұлақ ауылына дейін. Яғни 1 сағат 26 минутта оқиға орнына жетті. Оқиға орнына келген кезде, өрт сөндіру бөлімі келгенде, уже өрт толығымен сөндіріліп болған, осы ауыл тұрғындарының күшімен және әкімдік қызметкерлерінің күштерімен жанып біткен үй. Аудан орталығы мен Шалғай ауылдар арасы 100 шақырымнан асады дедік. Қанша жерден дермезетте дабыл қақса да өрт сөндірушілер жалында ауыздықтауға үлгермейді. Қанша уақыт оған жетулеріңіз керек өз мүттеген? Өрт сөндіру автокөлігі өзінің бекітілген регламентте жылдамдығы бар. Сағатына 60 шақырым. Қалжат ауылына 2 сағатта. Аудандық өрт сөндіру бөлімінде 25 қызметкер бар. 3 ауысыммен жұмыс істейді. Арнайы көлікке 5 тонна су сияды. Егер басында келіп, байланыс болып үлгергенде, сол 5 тонна су жаңағы 70 шаршы метрді өшіруге жете ма? Кетпесе де гидранттар бар ғой. Сразу гидрантқа жалғайтын едік. Бір ма 5 тонна суды бергенше жүргізуші өзі жақын маңайдағы гидрантқа жалғап, суды прямой үздіксіз суды беретін, үзбей су беретінге. Ал енді онлайн кезінде сендер қалай оқытыңдар бірінші сыныпты? Біз сетке жүгіріп жүрдік және де өтірік ойындай салдық. Желісі бар, байланыс бар, кейбір алып шаһардағы оқушылар әртүрлі жолмен сабақтан қашып, білімнен қашып жүр. Өкінішке орай міне ауылдың мынадай азаматтары, қыз балалары қосымша білім алғысы келіп, білімін жетілдіргісі келіп, сондай бір тілектер бар. Алайда оның жолы жоқ, я? Байланыс жоқ, қосымша үйірмелер жоқ. Арнай айналысатын бір YouTube сабақтарға кіре алмайды. Тек қана осы жерге кіріп, тез-тез уақыттарын бәрін тек қана тау төбеде шоумен өткізеді. Мен өзім 11 сынып болғансың, ОБТ-ға дайындық, онлайн сабаққа қатысу деген болады. Ауылда сет болғансың, осылай әр жерде сет ұстайтын жерде жүреміз. Өзіміз төбелерге шығамыз. Ұстамаған жағдайда балалардан өтініш сұраймыз Wi-Fi қосуға. Мектепте онлайн жарыстар өткізеді аудан бойынша. Біз ондайлар қатыса алмаймыз ешқашан. Мектептің рейтингінде көтерілмейді дегендей, ауылда сет жоқ болсын осылай дөң-дөңде ұстағанша жүреміз. Менің атым Бәзіжан Алман, 10 сынып оқушысымын. Менің әкем көрші ауылдың астында бір фазенда бар, сол жерде охрана. Жалғыз өзі анам былтыр қайтыс болған, бір жыл болды биыл. Енді сол әкем, жалғыз әкеммен хабарласу үшін осы жаққа келіп тұрмын. Қыстан бері қаншамызды сақтап осы жақта енді амал жоқ, шыдап жүрміз. Қыста да осы жер, міне мына жерлерде от жағып отырамыз. Дәл осы жерде ұстай ма? Бұл жерде не құдіреті бар сол кезде? От жағып отырамыз. Иә, от жағып жылынып, антенде отырамыз қыстың күні.
осы жерде. Костер жаққандай бір, алау жаққандай болып отырасыңдар ғой, иә? Аха, себебі күн суық, нарықта қазірдің өзіне суық болып қаласыңдар. Ал енді осы орайда неге оқушылар жан-жақта өстіп, мектептен алшақ, ауылдан алшақ, өз өмірлерін қауіпқа тігіп жүруі керек? Мысалы, бізде оқу арту министрлігі бар, арнайы цифрлық даму министрлігі бар. Міне, Астанадағы мырзалар, құлақтарыңызға алтын сырға, сіздерге сын. Қандай себеппен дәл қазір қайда қосылып отырсың? Не таптың? Сәлеметсіз бе? Менің атым Мұқан Кәусар, мен 7-ші сынып оқушысы. Мен болашақта мұғалім болғым келеді. Физик мұғалімі болғым келеді. Солдан физик сабағынан онлайн сабақтар көріп, сол арқылы дайындалғым келді. Ал енді айтыңыздаршы маған, осыдан бір 2 жыл бұрын бәріміз онлайн оқыдық, пандемия уақыты болды. Сол кезде сіздер де онлайн оқыдыңыздар ма? Олды өтті. Біз балалардың бәрін қарайтымыздың дөң-дөңде отырған сабақ күні. Әр класс әр таудың төбесінде. Әр қай сабақ өтеді, ұстаған ұстайды, ұстамаған кірмейді сабаққа. Әр бері өткіздік сол мен. Ауылда сет жоқ. Қояды. Ауылда сет жоқ екен бәрі біледі ғой. Бірақ мұғалімдер де үндемейді, оны біліп отырған аудан басшылары да үндемейді, ә? Байланыс жоқ екен біле тұра. Ел арасында маңызды әңгімелер қайтан естисіздер? Халық аузынан тарайды бұрынғы замандағыдай. Біз басқа мектептегілердегі оқушылар ұқсап, көптеген олимпиадаларға, жарыстарға қатысып, жүлделі орындарда алғымыз келеді. Мектепте одан ары көркейткіміз келеді. Кепебұлақ ауылына кабельдік телефон, мектепке интернет торабы тартылған. Алайда ауыл сайда орналасқандықтан интернет тартпайды, үйдегі телефоның да шырылдайтын кез аз. Бірнеше рет жаңағы интернет қойып береміз деп уәде берді. Неше ақша бөлінді, бірақ тендер ойнатылған жоқ. Оған бізде жақсы деген жоқ мүлде. Ал қазіргі кезде 4 гигабайттың істеп тұр. Бұнда да бірақ компьютер, бірақ ауа райы дұрыс болмаған кезде ауа райға байланысты кейде мүлде байланысқа да шыға алмаймыз. Мектепте информатика кабинеті бар, бірақ бос қатыр. Бұл сыныпты бастапқыда компьютермен, кейін ноутбукпен жабдықтағанымен техниканы шаң басқан. Негізі мектепте бұл мектеп спутник интернетпен қосылған, өйткені талшықты оптикалық байланысы болмауының себебінен мектепке спутник сияқты қосылған. Енді бізге негізі осы білім бөлімінің басшысы да айтты, сонда осы биылға қаражат бөлініп, осы ТОБЖ оптика байланысы осы мектепке тартылатын болады. Яғни ол мектепке тартылғаннан кейін уже проводной связь, ол жылдамдығы стабильный, сабақ кезінде жұмыс істеуге жеткілікті болады. Бүтіндей ауданды сымсыз байланыспен қамтуға 46 миллион теңге жұмсалады. Бір ғана кепебұлаққа желі тарту 22 миллионды қажет етеді. Қараңызшы аға, сіздің өзіңіздің телефоныңыз қандай, смартфоныңыз қандай байланыс сізде? Дәл қазір бар ма? Көрейікші. Мелька Алтел Теледова. Әзір бұйыр істемейді. Сіздікі де дәлқа істеп тұрған жоқ? Да, істеп тұрған жоқ. Жерде ешқандай проблема жоқ. Жеріміз дайын. Бұдан бір жыл бұрында біз дайындап қойғанбыз. Билайын келді, Алтелдер келді, жер балама деп. Өлшеуді көрді өздерінің жаңағы бойынша. Бірақ жерден ешқандай проблема жоқ. Қазір де айтып отырмыз, жерді біз, егер де компания сол салатын компанияның біреуі келетін болса, мен бір аптаның ішінде жерді шешіп беруге уәде етемін. Бұл трагедия Шалғай ауылға аудан мен облыс басшыларының басын жиды. Осы 1-ші марттағы жағдай бойынша олар айтты, зимпроект жасалу сатысында деп. Яғни осы ауылда жерді белгіленіп, қойылғаннан кейін 22 метрлік антенна діңгек. Шағын ғана ауылға 500 адамнан аса тұратын, бір байланыс орнату үшін міндетті түрде 3 адам өлу керек пе? Неге бұрын осыны қимылдамадыңыз? Қимылдадық қой, жаңа айтып отырмын, 3 жыл болды біз ақша сұрап отырмыз, ақша бөліп отырмыз. Ана жолының бойында үлкен мачта орнатты. Сол мачта қойғаннан кейін қазір уже мүмкіндік жағдай туындап отыр. Мемлекет тендерді ойнататын адам жоқ болып отыр ма? Жоқ. Мемлекет біз ойнатып отырмыз. Ол білім арқылы жүріп отыр. Бірақ ешкім шықпай жатыр. Өйткені уже 16 миллион теңге жетпей жатыр деп отыр. Биыл жылы 22 миллион теңге сұрап отырмыз. Оны уже берді. Қазір енді ойлап отырмыз, даже жаңағы цифрландыру басқармасы сөйлесіп отырмыз. Біз енді қазір биыл жылы даже 30 миллион сұраймыз деп отырмыз. Ал мінекей қуанышты қадамдар, қолымызда әдеттегіден бөлек міне бір қада, қазық бар, яғни қазақша айтсақ, темір қазық. Дәл осы темір қазық бүгін осы Кепебұлақ ауылының мына төбеге қадалады. Жанымда әкім және ауылдың жігіттері. Даудамасыз осы ауылға араға 3 апта салып арнайы келдік. Дәл бүгін осында не дейміз, ұялы байланыстың қазығы қағылады.
Soğan dayınsızlar o jigitler kazık tağuğa. Dayımız, dayımız. Asığa kütüp jürsüzler ma? Öte koğuştur. Jigitler kelindir. Dalimizge kısık bop dur. Her milimetre, her santиметre ne bop dur o? Mağızdı bop dur o, gördünüz ha? Mine jer mamandarı biri kadağaladı, biri mine karap dur arnayı baklap. Дәл осы кепе бұлақ ауылына сонымен байланыс келетін болды жігіттер. Құтты болсын. Қай жерге қазып қағылады екен? Ал бірінші қазық мына жерге қағылады дейді. Бісмилла деп кеттік ауыл жігіттер міне. Кім қағады? Әне, аға бар. Ал, ағамыз. Айтқан тілектері қабыл болсын. Амин. Әп, бісмилла. Әрдайым біздің редакциямен тек жақсы жаңалықтармен байланысып тұруларыңызға осы қазық тілекші болсын. Міне. Бүгін біз бұл жерде жаңағы антенна түсетін жердің обслуживание зонасы мен шамамен 225 шаршы метр квадрат жерін қазақстан қақтық охран зонасымен бірге. Антенна ортаға орналасады, мына жер қоршау объектілері болады, төрт қазықтың бұрышы. Бұл жерде біз бүгін қазақстан қақтық, Құдай бұйырса енді ертең далалық жұмыс бітті, енді камераның жұмыстары жасаймыз. Көптен бері күтіп тұрмыз телевидениеден осындай. Бізге телебіршке өсіп қойып жатқаныңызға көптен көп рахмет. Сіздердің еңбектеріңіз осы. Өздеріңіз келіп, халықтың несі мұңықтажын көріп, бүгін осы ісіміз даудамай шешіліп, бүгін халықтың қуанышы шексіз деп есептеймін. Алғары алдағы уақытта осы келешек ұрпағымыз анау алыста жатқан ата-анасымен, бауырларымен, туған туысымен ешқандай үйде отырып амандығын біліп, қал жағдайын білетін қалға жетті ғой деп ойлаймын. Сонымен төртінші қазық қағылды. Ауылға бұл деген жалпы интернет желісі байланыс келді деген сөз. Ары қаратай мына жер құжаттары дайын болады. Ары қаратай бірден ұзын антеннаның құрылысы басталады. Осылайша Кебебұлақ ауылында байланыс мәселесі даудамай шешілді. Бұл ауылдың жастары мен жалпы тұрғыны мен тек қана жақсы жаңалықты айтуға жасын дейік. Біздің бағдарламада заңсыздыққа жол жоқ.